сәлеметсіздермен қымбатты команда. Егер мен жақсы көрініп, даусым жақсы естіліп тұрса, онда плюсикті қойып қойыңыздар. Жақсы естіліп тұрма, қымбатты команда. Мен көрініп тұрма, даусым естіліп тұрма, плюсикті қойып қойыңыздар. Рахмет, Қаламқас ханым, бәрі жақсы. Сағат 9 болды, мен презентациямды бастаймын. Прямой эфирімді қосып қояйын, басқа қыздарды да командаға шақыру үшін. Қымбатты команда, менің даусым жақсы көрініп тұрса, менің өзім жақсы даусым естіліп тұрса, плюсик қойып қойыңыздар. Рахмет көп-көп. Кеш жарық, сіздермен бүгін вебинарда кездескеніме өте қуаныштымын. Мен сіздердің жоғарғы спонсорларыңыз Бегалиева Майя Мырзақұлқызы боламын. Мына суретте көріп тұрсыздар, менің жаңағы звездный час дейді ғой, сол кездегі моментім. Енді мен сіздерге презентациямды арғарай бастаймын. Көп кісілер осы Арифлеймге келген кезде, Арифлейм жаман, заты некачественный, ескі компания, 50 жыл болған, қазір сіздер жаңа компанияға келмейсіздер ма, жаңа компания күнінде алдында тұрасыз, басында тұрасыз, көп аласыз деп көбісі солай айтады. Қымбатты әріптестерім, командам, мен осы бизнеске келген кезде, бұл компания Қазақстанға 97 жылы келсе, 2000 жылы, оған дейін 3 жыл нелегально жұмыс істесе, 97 жылы келіп, мен 2010 жылы келдім. Сонда 11-10 жылдан кейін келдім. 11-10 жылдан кейін келгенде де 20 жыл болған лидерлердің қатарына бірақ шықтым. 2 жылда бриллиантовый директор болдым. Сонда сіздерде барлықтарыңызда, менің шәкірттерім менен кейін 7 жылдан кейін келіп жатса да, уже 1 жылда, уже 20 жылда жеткен жетістіктерге жетіп жатыр. Мысалы, мына сіздер. Енді сіздерге қалай жетістікке жету керек екен маркетинг планды менің бүгінгі темам сіздерге айтып өтейін. Мен ойлайым, бүкіл Қазақстан түкпір-түкпірінен сіздер кішкене маған мына жерге қай қаладан екендеріңізді жазыңыздар. Тез-тез активный болуды үйренеміз, қымбатты команда. Қай қаладан Атырау, молодец. Жазыңыздар, тез-тез, тез-тез жазамыз. Активный боламыз, қымбатты әріптестер. Тараз. Қарағанда. Талдықорған. Молодцы. Жазыңыздар. Тараз. Молодцы. Байқоңыр. Керемет, Анар ханым. Байқоңыр, Шымкент. Арыс, Талдықорған, молодец, Байқоңырдан қандай үлкен команда. Талдықорған, жазыңыздар, тез-тез жазыңыздар, молодец, Алматы, Қызылорда. Молодцы, көп-көп рахмет сіздерге әріптестерім. Енді мен әріптестерім, қараңыздар, мен үйде отырмын, Астана қаласында, өзімнің мына бөлмемде отырмын. Үйде отырып-отырып, мен мынан қараңыздар, сіздерді Семей болсын, Ақтөбе, Тараз, Павлодар, Қарағанды, Жезқазған, Ақтау, Ақтөбе, Атырау, Байқоңыр, Шымкент, Арыс, Астана, міне бүткіл даже аталмаған қанша қалада, Асығата, Семей, Ақтөбе, Тараз. Мынан қараңыздар, үйде отырып, Астана қаласында үйде отырып, мен сіздермен бизнес құрып отырмын. Міне қазір 21-ші заманның онлайн бизнесінің ең кереметі. Көп адамдар қателеседі, Арифлейм компаниясында сату керек, сумканы көтеріп көшеде жүру керек, каталог көрсету керек деп. Тіптен де ондай емес екен, сіздер мынау қазір компанияға тіркелгеннен кейін жұмыс барысында бәрінде біліп отырсыздар. Дәл солай менде бір кезде қорыққанмын. Осылай компания Арифлеймде көшеде жүріп сатамын ғой деп. Ал қазір мен міне қазір уже 7 жыл болды осы бизнесте жүргенім. Топ лидермін компанияның, я? Мен сонда бір помада әлі сатпаппын. Қымбатты әріптестерім, сіздерге көп-көп рахмет, уақыттарыңызды бөліп, қазір кешкі сағат 9-да басталған вебинарға кіріп отырғандарыңызға. Бүгін қазір жақсылап тұрып құлақ асыңыздар, көздеріңізбен көресіздер. Қазір бұл жерде ешқандай да сату жоқ екенін, бұл жерде үлкен возможность бар екенін, үлкен бұл жерде табыс бар екенін, көптеген тептегін саяхаттар бар екенін, өзімнің өмірімді
қалай өзгерттім, өзгенің де өмірін өзгертуге мен осындай система құрдым. Деген міне үйде Астанада отырып, сіздердің барлықтарыңыз өз жанұяларыңызда отырып алып ақ, үлкен табыстың жолын білуді мен сіздерге көрсету үшін үлкен система құрдым. Ал мен сол система құру үшін қымбатты әріптестерім, қымбатты менің сүйкімді, ең керемет, күшті лидерлерім, менің менеджерлерім, ал мен өзім оны қандай қиындықпен, қандай азаптармен, қандай ол кезде мен стабильно 32 жыл өзім өкіметте жұмыс істей отырған, стабильно айлық алып отырған, ай сайын біреудің қолында жұмыс істеп отырған әйел сетте жұмыс істеуді оның ешқандай қалай істеуін білмей отырып, мен оны обезной дорогамен келдім десем де болады. Ал сіздердің барлықтарыңызға мен қазір тіке жолмен қалай үлкен табысқа жетуді айтамын. Көп-көп рахмет, молодцы, өте көп. Бірақ бұл әлі қазір бәрі де қосылады деп ойлаймын. Мынан қараңыздар. Біз өмірде, мен өзім бұл бизнеске 50 жасымда келдім. Ал 50 жасында өмірін өзгертемін деп шешім қабылдап, басқа бұрын істемеген нәрсені істеген, істейтін әйел 50 жасында шешім қабылдап, ол оңай емес деп ойлаймын. Ал мен білмеймін, кішкентайымнан жақсыға аяқ басып, құштарлығым, жаңа жақсы әдемі тұру, жақсы киіну, тамақтың тәттісін жеу, жақсы жерлерде оқу, жақсы жерлерге қыдыру, бала шағамның бәрін өзім қалай ойласам, дәл солай ойландыр. Міне менің арманым сондай болатын. Білмеймін, қанымдағы сол ма, жыламдағы жаңа жанып тұрған, или сол құштарлық па мені осы компанияда лидер қылған, үлкен структураны құрған, өзім ере біліп, өзімнің атымнан ерте де білгенім осы менің білмеймін. Жақсы өмірге деген құштарлығым шығар, иә. 50 жасымда мен бухгалтер болған, 32 жыл 50 жасымда мен шешім қабылдап осы компания Арифлеймге келген кезде мен неге осы Арифлейм компаниясында тоқтадым? 50 жасыма дейін мен бәрібір зубная паста, щетка, сабын, шампунь, крем, бәрібір мен бір жерден магазиннен алып, біреудің қалтасын томпайтып, біреудің табысты болуына мен себеп болып келіппін. Не только мен, менің үрім-бұтағым, менің семьям, менің ата-анам, бәрі-бәрі бір ағамнан қанша адам тарқатып, бір сестрамнан қанша адам тарқап, бәрі де мысалы сол жуынатын заттарын магазиннен, базардан, супермаркеттерден, торговый центрлерден алып келдік. Сосын ойландым. Мен неге соны осы спонсорым, осы бизнеске шақырып, жолын көрсеткен кезде бірінші айтқан сөзім, мен істей алмаймын. Мен бұндай бизнесте істей алмаймын. Тем более Арифлейм ба, ол Арифлеймді кім алады, ол модадан қалып кеткен, қазір жаңа компаниялар келіп атыр, соның басында тұрмаймын ба, одан да тез миллионға жетпейм ба деген мен сұра сондай ответ алдым. Сонда менің спонсорым Арифлейм компаниясының бизнесте, рынокта 50 жыл болғанын, Қазақстанда 20 жыл болғанын, оның тамырын балта шапса да ол өлмейтінін, ол ну орман болып тамыры тереңдеп, уже тамыры басқа жақ кетіп қалғанын, сосын бұл құнды компания екенін, бұл дұрыс компания екенін, бұл сіздер білесіздер, біздің Қазақстан 50 елдің арасына кіре алмай жатырмыз, бірақ Швеция ең керемет әлемдегі 5 елдің біреуі болып саналатынын, олардың өмір жасының ұзақ екенін, сосын олардың құнды, олардың табиғаттарының бәрінің керемет екенін, олар таза табиғи заттарды ғана қолданатынын бәрін түсіндіріп айтқан кезде өзімде Швеция туралы менің осы Арифлейм компаниясының отанын осы YouTube-тан, интернеттен мен көріп, кішкене оны естіп, өз көзіммен көріп, құлағыммен есте бастадым. Оның үстіне тем более біздің компанияның продуктысын, біздің компаниядағы бар витаминдерді, солардың бәрін неден шыққанын, ол неден көмектесетінін, міне оның бәрін өзім қолданып, давлениядан 12 жыл учетта тұрсам, қазір давлениядан құтылғаным, оның бәрі иммунитет көтерілген. Емшек ембейтін, даже анасының көкірегін ембеген менің иммунитеті төмендеген немерелерімнің бәрі осы омега-3-дің арқасында, осы мультивитаминдердің арқасында қазір өте ақылды екенін бәрі өзімнің историямнан болғаннан кейін мен бұны елдің бәріне айтып бастадым. Сондағы не істеймін?
істедім. Сіздерге де қазір айтайын дегенім. Сіздерге 200 мың сал, продуктыны алып сат, 100 мың сал, үйіңді залоққа қой. Болмаса кредит алып банктен осы бизнеске кел деп, мен сіздерге еш уақытта да айтпаймын. Біздің Арифлеймде ондай жоқ. Ешкімнен сіздер бізде вложение жоқ, қымбатты әріптестерім. Бізде банкіге ақша салу жоқ, біреудің счетына ақша салу жоқ. Ондай жоқ, естеріңізде болсын. Бесақ адамды алып келіп, ештеңке істемейсің, түк істемейсің, бай боласың, миллион аласың деген ондай өтірік әңгіме жоқ. Басында бұл финансовый пирамида емес, бұл мошенничество емес, бұл жерде продукты бар. Тек қана керегіңді алған суммаға сен терминал арқылы төлейсің. Үйде отырып, ешқайда бармай-ақ, офиске бармай-ақ, үйде отырып, компьютермен сіздер заказдарыңызды беріп, каталогты ашып, міне менің қолымда 2000 продуктысы бар, 5 завод соны өңдеп шығаратын, міне 2000 продуктысы бар каталог тұр. Міне мен осы тура осы компьютердің алдында отырып, қымбатты командам, мен осының ішінен керегімді аламын, очкиін киіп көремін, заттарын бәрін былай іскеп көремін, қандай екен маған ұнайды ма. Егер бетіме жағатын болсам, әжімдерді кетіруге, әжім түсірмеуге, болмаса бетімді салбыратпауға, болмаса қабақтарым түспеуге, мен міндетті түрде менің жасым неше, сіздің жасыңыз неше, ана қыздың жасы неше, міне, пожалуйста, мен 15 жастан бастап, міне мына жерде 100-ге дейінгі возрастқа таңдап бере аламын. Осы мен өзім бухгалтер болғаннан кейін, қымбатты командам, мен шешім қабылдадым. Компания Арифлеймде мен істеймін. Мейлі, компания мен келгенде уже 10-11 жыл болыпты. Қазір уже 20-20 жылдан асып кетті Қазақстанға келгеніне. Міне сіздерге енді конкретно айтайын дегенім. Бәрібір продуктымен қолданамыз. Бәрібір бір жерден аламыз. Ешқандай магазин, ешқандай супермаркет, ешқандай торговый центрлер продуктылерін менің әжімімді ойлап, менің денсаулығымды ойлап, дұрыс продукты алайын, таза табиғи зат әкеп берейін, мына кісінің немерелерінің, мамаларының, әкелерінің, аталарының денсаулығын ойлайын, иммунитетін көтерейін, даже аптека, даже магазин, даже ресторан, даже любой бутиктер базардағы ешқайсысы біздің жағдайымызды ойлап, продукты әкеледі деп ойламаңыздар. Мысалы, мен өзім базарда мысалы сататын болсам, мен міндетті түрде арзан продуктыны алып келіп, үстіне көп пайда тапқанды ғана ойлаймын. Маған сіздің денсаулығыңыздың көктен ғада керегі жоқ. Ал мына жерге келген кезде мен уже таза табиғи ала бастадым. Міне таза табиғи. Біздің конкретно істейтін ісіміз ол тек қана продукциямен қолдану. 5 мыңға аласыз ба, 10 мыңға аласыз ба, 20 мыңға аласыз ба, оны сіз тек қана сіз білесіз. Витаминді немереңізге әпересіз ба, балашағаңызға әпересіз ба, жоқ өзіңіз қолданасыз ба, жоқ ата-анаңызға әпересіз ба. 5 жыл болса да өмір ұзын болсын, иммунитеті көтерілсе, адам ағза любой аурумен күресе алады. Оны барлықтарыңызда жақсы білесіздер, себебі бізде аптасына 2 рет вебинарда бәрі әр спикер лидер осы жөнінде айтады, иә? Сосын екінші жұмысымыз, бірінші жұмысымыз тек керегіңізді, ұнаған нәрсеңізді, пайдасы бар нәрсеңізді 20% скидкімен алу болды. Сөйтіп отырып, подаркілерді тептегін алу. Екіншісі бізде кісі шақыру. Ал кісіні неге шақырамыз? Мысалы, менің кісі шақырғым келмесе, маған ешкімде кісі шақыр деп айтып, мені қинап, қыштап кісі шақыртып алдыра алмайды. Қымбатты әріптестерім, мен кісіні неге шақырамын? Маған спонсорым айтты, Майя, 2 жол бар деді. Сен деді, продуктыны скидкімен таза табиғи өнімді алып, қолдана аласың. Магазин ешқайсысы маған скидкімен бермейді. Менің даже 5 тиыным жетпей қалса да, маған ешкім сенің көзің жақсы, мұрның жақсы, 5 тиынды кейін әкеп бересіз ғой деп, маған нам берген емес 50 теңгелік. Менің оның бәрін басымнан өзім өткеннен кейін сіздерге айтып отырмын. Ал сосын екінші жолы үлкен табыс. Шетелге тегін қыдырасың, үлкен табыс аласың, кредиттеріңнің бәрінен құтыла аласың, қарыздарың бәрінен құтыла аласың. Одан қалса семьяңмен, жанұяңмен, балдарыңмен, немерелеріңмен мен ең экзотический жерлерге тептегін қыдыра аласың. Міне сондай сөздерді, көліктеріңді салоннан, мына ескі көлігіңді салоннан жаңа көліктерге ауыстыра аласың деген кезде, мен уже ол үшін не істеуім керек? Ол үшін команда жинаймыз. Мен ол команданы қайдан аламын? Ол командаға не айтамын деген сұрақтарды қойып бастадым. Сонда мен маған спонсорымның айтқаны, менің өзімнің 12 жас кіші сіңлім менен ақылды болып өмірді, мен сияқты көрмесе де менен ақылды болып шықты.
Майя, мысалы, сен түсіндің ғой, мына продукты таза табиғи өнім, скидкаман аласын, ешкім сені алдамайды. Наоборот, сетевой компанияда продукты жаман болса, оның бизнесі жүрмейді, ол тез жабылады. Міні көріп отырсыздар ғой, біздің қанша конкуренттер, қаншасы ашылады, 5 жылға жетпей жабылады. Соның бәрі финансовый пирамида, соның бәрі мошенничество, соның бәрі тез-тез ақша саласың, ана төбедегі алады, ана өзінің очередін күтіп отырады, оның очереді келмей, ол шаршайды, сосын спойда дейді, анау қашады, анау қуады. Міне ондай емес екенін сен түсіндің ғой? Түсіндім. Дәл осылай сен де елдерге айтасың, олар да түсінеді. Солай команда құрылады деп айтқаннан кейін, мен қуанып кеттім, мен оны істеймін деп. Ал енді үшіншісі, сен тек өзгеруге, сабақ алуға, обучаться етуге, сен соған өзімді көндіруге, көндіре аласың ба деді. Үйде отырып сабақ өтеміз. Осылай кешкі 9-да аптасына 2 рет вебинармен біз бүкіл Қазақстанды, Қазақстаннан ары қарай басқа шетелдерге 48 елге біз спонсировать етіп, команда жинай аламыз деген кезде, мен шешім қабылдап, Қазмұнайгазда 300 мың теңге алып отырған кәдімгі грамоты, орден, рахмет, благодарность, молодец, Майя молодец, Майя молодец, түннің 11-10-ға дейін жұмыстан кетпеймін, таңғы 7-де, 8-де, 9-ға дейін келіп, уже жұмысымды істеп, бастық менің отырғанымды көреді, сонда мен қуанамын. 100% емес, маған 150%, 140%, 120% премия бергеніне қуанамын. Мен ана жерде сокращениеге түспей, бастығыма жаққаныма қуанамын, бірақ өмірімнің ертең 40 жыл өткеннен кейін 60 мың пенсияға келетімді еш уақытта ойлаған жоқпын. Соны өзімнің спонсорым көзімді жеткізген кезде, мен өзгеруге дайынмын, мен кісіні шақыруға дайынмын, мен продуктыны 20% скидкімен алып, таза табиғи продукты қолданамын деп мен шешім қабылдап осы компания Арифлеймге келдім. Қымбатты командам, сіздерге де енді былай қазір конкретный действиені қарап тұрсаңыз, жазыңыздар чатқа, барыңыз активный болып отырыңыздар. Менің айтқан сөзімнен мына жерде бір қиындық бір нәрсе көрініп тұр ма? Жазамыз. Команда жазамыз. Бір қиын бір нәрсені көріп тұрсыздар ма мына жерде? Ой, менің қолымнан келмейді, молодцы. Жоқ, ондай қиындық жоқ, иә, қыздар? Міне, ешқандай қиын жоқ. Сізге 500 мыңға зат ал деп атқан ешкім жоқ, дұрыс па? Залогқа үйіңізді қой деп атқан ешкім жоқ, молодцы қыздар. Міне, молодец, керемет. Сонда сізге айтып атыр, магазиніңді тек қана компания Арифлеймге ауыстыр болды. Себебі магазиннен біз подделканы, туфтаны, лохотронды алып жатса, мына жерде уже таза табиғи затты ала отырып, біз үлкен табысқа жете алады екеміз. Екі жолдың екеуінің қайсысын таңдайсыздар, оны тек сіздердің өздеріңіз білесіздер. Мен бизнес істемеймін, кісіні шақырмаймын, мен команда құрмаймын, өзім 20% скидкімен алып отырамын десеңіздер де, сіздердің қолдарыңызда. Ешкім сіздерді қыстамайды. Ал мен команда жинап, Майя апай, сіз құсап, айына 3 миллион теңге алғым келеді. Мысалы, 7 жылдың 2-ақ жылын істедім, 5 жылы мен тек қана демалудамын. Сол 2 жылғы істеген еңбегімнің мені жемісін жеп, үлкен структураға тек қана өзімнің жолымды айтып, историямды айтып, олардың да табысқа жетуін ғана айтып, системаны жүргізіп отырмын болды. Түсінікті, иә, конкретный действияның не екенін мен ары қарай жалғастырамын. Міне, сіздерде, сіздің өзіңіздің семьяңыз, сіздің мамаларыңыз, ата-аналарыңыздың семьясы, одан қаса сіздердің туысқан, жиен, бөле, нағашы, біздің қазақтың өзі сетпіз ғой, біз дайын сетпіз, бізге сетті айтудың қажет жоқ. Мен мысалы, ағама мынау күшті крем деп едім, ағам маған да керек деді. Пожалуйста, ал, міне осылай 150 балл істейміз. 150 балл деген 30 мыңның товар обороты. Маған көп адамдар сұрақ қояды, қымбатты командам. Ай сайын мен 150 балл, 30 мыңға зат ала берем ба, ала берем ба. Алмасаңыз да өзіңіз білесіз, кісі шақыра беріңіз, кісі шақыра беріңіз. Бірақ бір күні сіз терминацияға кетіп қаласыз. 3 айдан кейін сізді мен емес, компания өшіріп тастайды. Неге? Себебі сіз активный болған жоқсыз. Сіз өзіңіздің онлайн магазиніңізден, міне 2000 продуктысы бар онлайн магазиніңізден үйде отырып, сіз ешқандай да
товар заказ алмадыңыз. Сонда өз магазиніңіз бола тұра, өз магазиніңізде 2000 продукты бола тұра, сіз бардыңызда анау соседіңіздің магазиннен нан алып жүрсіз. Ол не деген сорақылық, я, қымбатты командам. Мені сол сияқты соседімді де, коллегамды да, анамды да, сестраларымды да, бәрін мен осы өзімнің онлайн бизнесімнен, онлайн магазинімнен зат алуды үйреттім. Болды, басқа мен еш нәрседе істеген жоқпын. Ал 150 бал істемесеңіз де болады. 30 мың емес, 5 мың теңгеге алсаңыз да болады, 10 мың теңгеге алсаңыз да болады. Даже бір помада алсаңыз да болады. Неге? Помада алсаңыз да бәрібір 20% скидкімен аласыз. Сізге сен базовый бір үлкен суммаға алған жоқсың, саған помаданы 20% скидкімен бермейміз деп ешкімде айтпайды. Даже міне, даже кішкентай не міне бет сүртетін менің нем кремім да, суым, міне бұны да бір өзің ғана алғымыз келсе, маған ешкім сен бұның онын алуын керек деп айтпайды. Себебі бұл жерде бір зат алсаң да 20% скидкімен. Ал басқа көп компанияларда пока сен 160 мыңға, 100 мыңға, 50 мыңға зат алмай, саған ондай скидкі жоқ деп бәрі айтады. Оны білесіздер, барлықтарыңызда барып келдіңіздер, көріп келдіңіздер, иә? Міне, ал егер 150 балл істемейтін болса, онда біздің артымыздан ерген командадан бізге ешқандай табыс көзі түспейді. Естеріңізде болсын. Ол сіз жай воздуққа жұмыс істеген боласыз, иә? Естеріңізде болсын, өкіметтің жұмысында, мысалы, бір ай жұмыс істеп, екі ай оның айлығын ешкімде бермейді. Көп адамдар маған осы сұрақты көп қояды. Біз немене ай сайын активный болуымыз керек па деп. Ал енді сіздерге айтайын, өмірмен салыстырайық. Біз осы уаққа дейін бір ай жуған полымызға қашан үш ай айлық алдық. Солай ма? Или баланы босандық, оны біз бір жылдан кейін көрдік па баланы? Босанғаннан кейін біз бір жыл оған қараған жоқпыз ба? Біз бір жыл ұйқыдан қалып балаға қарамаймыз ба? Или біз баланы босандық, болып тастай саламыз да, 10 айдан кейін баланың бір жасқа толғанына бірақ аламыз ба, қолымыз ба? Қымбатты әріптестерім, міндетті түрде бизнесті өмірмен салыстырыңыздар. 10 ай түк істемейсің, ақшаны бір рет саласың, 6 ай неактивный боласың деген сөз, 6 ай сен ештеңке алмайсың деген сөз. Міне біздің пенсионный, біз қазір пенсионныйды накопительный деп салып жатырмыз, салып жатырмыз, салып жатырмыз. Бір құдай біледі, біз сол пенсионныйды, жарайды, менің жасымдағылар оны көрер. Менен үлкендер оны көріп жатыр, иә, пенсияны алып 100 мың, 150 мың, 130 мың, 70 мың, 60 мың, 45 мың өздерінің істеген іс-әрекеттеріне қарай алып жатыр. Но жастар, 20 жасар, 15 жасар, 35 жасар, 40 жасар, уже даже 50 жасар жастар, мен сіздерді әлі алыңыздар, алғандарыңызды қалаймын. Қуаныштымын, алсаңыздар қуанамын. Бірақ мына біздің Қазақстандағы болып жатқан жағдайға байланысты, мен сол пенсионныйды менің балдарымның ай көрмей қалады ау деп кейде менде қорқыныш туады. Себебі көріп отырсыздар, міне мен көз ашқалы жұмыс істеген күннен 17 жасымнан жұмыс істедім, содан бері қарай менде пенсионный отчисление болып келе жатыр. Бір рет мен пенсионныйымды ала алмаймын. Тек пенсион накопительный болып жатыр. Оны қолынан келгеннің бәрі айналдырып, пайдасын көріп, өзі білгенін істеп жатыр ана жақта. Оны білесіздер кімдер екенін, иә? Міне накопительный деген сөзден қорқыңыздар. Накопительный деген міне кішкене озеро. Ол ағып жатпаса суы, былай-былай оған келіп сулар қосылып жатпаса, одан сулар ағып жатпаса, ол уже бір күні болотаға айналады, ол бір күні сасиды, оған бір күні көк сасық шөптер шығады. Міне дәл солай, түк істемейсің, бірақ рет активный боласың, осы ақшаны саласың, болды, түк істемейсің деген компаниядан екі қолдарыңызды көтеріп алып қашыңыздар, 200 километр қашыңыздар. Түк істемейсің деген сөз түк алмайсың деген сөз. Сіздерге айтайын, қай ата-бабаларымыз вообще міне өмірде барлықтарыңызды ата-бабаларыңыз, ағаларыңыз, аналарыңыз түк істемей кім үлкен табыс алды? Жазыңыздар чатқа, қымбатты команда, активный боламыз, тез-тез жазамыз. Түк істемей аталарымыз, апаларымыз бір рет өмірде табыс алды ма? Картошканы егіп қойып, оны суармай, оны шаппай, оны сары шөптен, оны құрттардан қорғамай картошка жедік пе біз? Жеді ма біздің ата-бабаларымыз? Жоқ, қара еңбек, терлеп,
термен ғана, оны қайта-қайта шауып, оны қайта-қайта суарып, оны қайта-қайта сары шөппен, қайта-қайта оны жаңа құрттардан қорғағанның арқасында ғана біз үлкен жеміс жедік. Е? Сол сияқты біз бірінші 150 балды қалай істеуді үйренеміз. Ол не? Мен 3000-ға, 2000-ға, 1000-ға өзімнің керегімді аламын. 2000-ға сестрам алады, 1000-ға тәтем алады, ата-анам бар, олар 3000-ға алар, ал біреу 5000-ға алар духиды, одеколонды деген сияқты. Міне сонымен 150 балл істелінеді. Сосын көп кісілер айтады, кетеді Арифлеймнен, кетеді. Басқа компанияға барғанда бірінші Арифлеймді жамандайды. Сіздерге айтайын дегенім, қымбатты командам, еш уақытта осылай істемеңіздер. Сіздің кім екеніңізді бір компаниядан екінші компанияға барғанда сіздің әңгімеңізден ақ, сіздің іс-әрекетіңізден ақ, сіздің кім екеніңізді сіз айтпай-ақ елдің бәрі біліп тұрады. Бір компанияны жамандап, бір компанияға үйтіп қоямыз. Ондайды айтпаймыз. Бізде шведский компания, бізде бірінші ең керегі құндылығы адамдардың. Біздің компанияны обучение өте күшті, бізде міндетті түрде құндылық бар. Еш уақытта компанияны бір компанияға жамандамау. Естеріңізде болсын, бұл өте жаман қасиет, адамдағы бар жаман қасиет. Келесі, міне, сіздерден бірінші сұрақ қояйын деп отырмын. Кто такой стартер? Кто такой рекрут? Жазыңыздар, стартер дегеніміз кім? Активный боламыз, қымбатты командам. Стартер деген кім? Дұрыс айтасыз, Айгерім ханым, су ішкен құдығына түкірме дейді. Молодец, керемет. Стартер дегеніміз кім? Тез-тез жазамыз, қыздар. Командам, жазыңыздар, стартер дегеніміз кім? Рекрут дегеніміз кім? Молодец, Нұргүл ханым. Стартер дегеніміз, міне, сіз магазинге бардыңыз, бір продуктыды алмай шықтыңыз. Сол кісіні біздің бизнесте стартер дейді. Тіркелді, бірақ даже бір помада да алған жоқ, даже бір зубная паста да алған жоқ. Сол кісіні стартер дейді бізде. Молодец. Рекрут деген кім? Тіркелген адам, дұрыс. Тіркелгеннен кейін ол рекрут дегеніміз не? Стартерге күшті жауап бердіңіздер, қымбатты командам. Ал рекрут дегеніміз кім? Рекрут дегеніміз кім? Дұрыс, жаңа тіркелген адам, ол стартер. Ал рекрут дегеніміз кім? Рекрут. Молодец, Айгерім Омарова ханым. Рекрут бал жасаған. 5 бал, 10 бал, 20 бал, 15 бал, 30 бал. 5000-ға алған, 2000-ға алған, 1000 теңгеге алған, 500 теңгеге зат алған. Міне тіркеліп алып, өзінің каталогын ашып, үйінде мына онлайн каталогын, 2000 продуктысы бар каталогын ашып, ішінен 5000-ға, 10000-ға, 15000-ға, 20000-ға міне осылай зат алған адамды рекрут деп айтады. Молодец. Ал енді квалифицированный рекрут дегеніміз кім? Жазамыз. Молодцы. Кім, қыздар? Квалифицированный рекрут дегеніміз кім? Молодец, қыздар. Кью рекрут дегеніміз кім? Молодец, Сәнімгүл ханым. Кью рекрут дегеніміз 100 балл тіркеліп, 100 балл істеген консультантты рекрут дейміз. 100 балл одан жоғары. Ал 100 балл неге оны кью рекрут дейміз? 100 балл істегенге компанияның первый шаг, второй шаг, третий шаг, четвертый шаг подаркілері болады. Жаңадан келген консультанттарға көмегі болады, привилегиясы болады. Е? Мысалы, қазір Лусия деген духи 10 мың тұрады. Сіздерге оны жаңадан тіркелдің, өзіңе керегіңді 100 балға алдың деп 990 ақ теңгеге береді. Міне осыны кью рекрут дейміз. Біз енді үлкен табыстың жолын білу үшін біз оның алдындағы мелочьті білуіміз керек. Бизнесте естеріңізде болсын, мелочь деген сөз болмайды. Молодцы, қыздар. 100 бал кью рекрут деп аталады. Сіздер глубинаға осы ақпаратты дұрыс түсіндіріңіздер. Стартер дегеніміз магазинге кірді, бірақ зат алған жоқ. Міне біздің бизнесте тіркелді, бірақ өзінің онлайн магазиннен ештеме алған жоқ. Ал рекрут дегеніміз, ол магазинге кірді, 1000-ға ғана, 2000-ға, 3000-ға зат алды, болды. Ал енді кью рекрут, квалифицированный рекрут дегеніміз, қысқаша кью рекрут деп аталады. Ол деген сөз, компанияның условиясы 100 балл істегендерге подарка беремін дейді. Первый шаг, второй шаг, третий шаг, четвертый шаг, 50 мың теңгенің подаркасын беремін, тек өзіңе 4 шаг 100 балдан алсаң дейді. Міне соны қысқаша кью рекрут дейді. Рахмет, молодцы, қыздар, өте грамотно. Енді міне,
тіркелудің алдында, біреуді тіркелудің алдында біз не істеуіміз керек? Біз оған информацияны дұрыс жеткізуіміз керек. Көп кісілер Арифлейм компаниясын тастап, басқа компанияға кеткен қыздар ол жаққа барып мынандай ақпарат береді. Спонсор жаман, компания жаман. Мен мына компанияға сол үшін келдім, ана компания жаман. Ол жерде ай сайын жаңағыдай активный болуын керек дейді. Олар еш уақытта айтпайды. Мен жаман едім, мен түсінген жоқпын, мен ақпарат бере алған жоқпын, мен ақпаратты дұрыс бере алған жоқпын деген нәрсені олар айтпайды. Мен екіншісі качественное общение. Мен адамдармен тіл табыса алған жоқпын деп ешкім айтпайды, естеріңізде болсын. Мысалы, сосын міндетті түрде тіркелмей тұрып кісімен общий язык табамыз. Сәлеметсіз бе, есіміңіз кім, менің есімім осындай, мен осындай жерде істегенмін, сізші, неше балаңыз бар, мен декретте отырмын, міне осындай бизнес бастап едім, сіз қалай қарайсыз, бұл Арифлейм, келіңіз, тіркеліңіз, бай боласыз деп кәдімгі мынау сауатсыз қыздардың, әр компанияда жүрген қыздардың айтатын әңгімесін айтпайсыздар. Мен сіздерден талап етем, ондай сөз сіздердің ауыздарыңыздан шықпау керек. Біз дұрыс компанияда жұмыс істейміз, біз шведский брендте жұмыс істейміз. Шведский брендте жұмыс істеген любой консультанттың өзі бренд болу керек. Сіздің аттарыңыздың өзі империя онлайн деген жобаның өзі бренд, естеріңізде болсын. Оны еш уақытта ұмытпаңыздар. Сосын онымен сөйлесіп болған кейін затягивать етпейміз, ол деген сөз. Уже онымен сөйлесеміз, тіркелеміз бе, қашан старт жасаймыз, қашан 100 балл жасаймыз, қашан подарқымызды жасаймыз, қашан бизнеске кісі шақырамыз деп, міне онымен кәдімгідей тет-а-тет сөйлесесіздер. Бәрі келеді, миллиондаған адамдар келеді. Естеріңізде болсын, миллиондаған адамдар сет, миллион адамдардың бәріне, бірақ миллион адам сет үшін жаралмаған. Қымбатты әріптестерім, келеді, отказ береді, возражение береді, оның бәрі дұрыс. Себебі мен құсап өмірін өзгертемін, 45 елді қыдырамын, 3 салоннан көлік аламын, 3 миллион айлық айына аламын, сосын немеремді, балдарымды, келіндерімді, жолдасымдың бәрін шетелге қыдыртамын, 2 жылдан кейін демаламын дейтін адам, ол миллион адамның ішінде жүзі болады. Естеріңізде болсын, біз сондай ключевой бизнес-партнер, ертең бизнесін өзі алып кететін, оған осындай керек адамды іздеуіміз керек. А ол көп рекрұттан келеді, ол көп кісі шақырудың ішінде болады. Келеді жақсы ақылды қыздар, жастар болсын, кәрілер болсын, орташа болсын, бар-бар. Адамдар өте керемет, жаман адам болмайды. Мәселенің бәрі біздің өзімізде. Біз дұрыс информация бермейміз, сосын спонсорды жамандаймыз. Біздің өзімізде мәселенің бәрі. Сосын басынан бастап міндетті түрде сіздерде настрой на бизнес болу керек. Позитивный настрой. Егер мен келмей жатыр, адам жоқ қой, ақшам жоқ қой, анау келмейді қой, анау алмайды қой деп қыңсылай берсем, жаңағы мен сіздерге бір притчаны айтып кетейін. Бір кісінің иті болады, баспалдағында, есігінің баспалдағында жата береді, ныт етіп жата береді деп, сонда жаңа күндіз түні ныт етеді деп, сосын соседі бір күні өтіп баратып айтады ана хозяин собакиға, анау итіңізге не болды, неге тыңсылай береді дейді. Сөйтсе ол айтады, ол менің итім дейді шеге басып жатыр дейді, шегені басып кеткен, бірақ қатты ауырып атқан жоқ дейді, сәл-сәл ауырып атыр дейді. Ол қатты жанына батқан кезде ол аяғын жұлып алып шауып кетеді әлі, үндемеңіз, жата тұрсын дейді. Сол сияқты мен сияқты қатты қиналған адамдар өте көп. Қыздар, кредитін құтыламын, я болмаса өмірімді өзгертемін, бала шағамды осындай шетелдерде оқытамын, үлкен гранттарда оқытамын деген ата-ана өте көп. Соларды көп рекрұттың арқасында ғана біз шақырамыз, қымбатты командам. Бизнеске үлкен настроймен келеміз. Мысалы, неге мен заказ жасауым керек деген сұраққа қазір сіздерге жауабын айтамын. Неге мен мен неге заказ жасай беруім керек? Мен неге жасауым керек? Жасамасаңыз да өзіңіз білесіз. Жасамасаңыз табысты алмайсыз. Біз енді пол жуып айлық алмаймыз бұл бизнесте. Или строитель болып үйді сылап біз ақша алмаймыз. Я болмаса мен врач болып біреуді емдеп ақша алмаймыз. Енді мен сетте бір нәрсе істемеймін ба?
Ол не? Ол мен товар оборот 150 балл істегенім үшін ғана. Мен осы компаниядан 20% скидкімен қолданғаным үшін айлық аламын. Мен осы жерде екі каталог 150 балл істегенін кейін маған продуктыны 50% бен 20%-дық продуктыны 10,000 теңгеге беретін. Мысалы, сондай заказ істемесем, мен қалай айлық аламын? Мен или 3 айдан кейін мені терминацияға жібереді компания өзінің, оның требованиесі сондай. Или мен өзім істемеймін бұны, болды, мен табысқа келген жоқпын. Ал компания Арифлеймде бір кісі тіркесеңіздер де, сіздер одан айлық аласыздар. Соны ұмытпаңыздар. Заказ істегілеріңіз келмесе де өздеріңіз білесіздер, бірақ түкте алмайсыздар. Заказ істегеннен кейін товарооборот айналым үшін менің аузым жақсы, көзіңіз жақсы екен, мұрныңыз жақсы екен, сіз сетті күшті айтады екенсіз, заказды күшті істейді, әңгімені күшті айтады екенсіз деп маған ешкім табыс бермейді. Оны жақсы білесіздер. Таңның атысы, күннің бастысы, 40 жыл істегеннен кейін ғана мен 60 мың пенсияға шығамын. Сіздер де, ал бұл жерде біз 40 жыл жұмыс істеудің қажеті жоқ. 2-3 айда жақсылап тұрып фундаментін спонсормен бірге системаның арқасында, команданың арқасында құрамыз, өмір бақи оның плодын жейміз, қымбатты әріптестер. 150 балл істемей, біз еш уақытта командадан айлық алмаймыз. Даже 49 балл істеп қойып, бірақ балын жеткізбесек, командадан түсетін ақша бізге түспейді. Оны жоғарыдағы 150 балл істеген спонсорға түседі. Естеріңізде болсын. Міне мынау маркетинг план. 3% 150 балл. Оны сіздің бірақ өзіңіз істейсіз. Оған сіз уже компанияның шаговый подаркасын аласыз, қазіргі беріп атқан пышақтарын аласыз оның подаркамен, еще сізге айлық түседі. Оны бірақ өзіңіз жасайсыз. Енді екінші лестница 6% консультант. Оны 3 кісі жасайды. Өзіңіз тағы да 2 кісі 150 балдан. Сіз артыңыздан 1 кісі келді ма? Міне мен сізге қалай айтып атырмын. Дұрыс информация беруді үйреніңіздер. Дұрыс информация беріңіздер. Мәселе кісілерде емес, тіркелмеген, кетіп қалған, мазақ қылған сізді жылатқан кісілерде емес. Мәселе біз информацияны дұрыс бермейміз. Келмей жатып басқа компанияны жамандап отырсақ, келмей жатып басқа нәрсені айтып отырсақ, мен мысалы ешкімнің ондай қыздың даже түріне қарап білемін. Бұл қыздың артынан мен еш уақытта нансыз қалсам да, аш қалсам да мен оның артынан ермеймін. Міне үшінші уже лестница менеджер. Сіздер уже үшінші лестницада сразу менеджерге өтесіздер. Менеджер деген 6 адам. 6 кісі командаңызда бар. Біреуі 3%-да, біреуі 6%-да, сіз 9%-да. 3%-дық өзінің айлығын алып отыр, 6%-дық 2 адаммен 3 кісі болып өзінің табысын алып отыр. Сіз 9%-дық менеджер болып, сіз өзіңіздің айлығыңызды алып отырсыз. 4-ші уже 12%-дық менеджер. Бұл жерде уже 12 кісі істейді. 150 балдан 1800 балл. Міне әрқайсысы өзінің пайызының айлығын алып отыр, сіз 12%-дық менеджердің айлығын алып отырсыз. Келесі ступенкіміз. Жоқ, мен сіздерге бір үйден көп кісілер, көп қыздар келесі алып, мен тез шығамын деп, өзінің мамасын, папасын, әпкесін, інісін, соның бәрін тіркейтті, бәріне 150 балл салғызатты. Ал касса біреу ғой. Касса біреу ғана ғой, сонда кім қиналады? Сол үйдің хозяйыны сіз қиналасыз, үйді бизнес істелінбейді. Ана кеше маған жаңағы Айба Жанұядан бір қыз жазғанда сөйтеді, мен сіңілім үшін істеп атырмын, 90 мың салдым, мен мамам үшін істеп атырмын дейді. Мен сіздерге айтамын, Арифлеймде ешкім үшін жұмыс істемейміз. Ешкім семьяңыздан тіркелмейсіз. Егер менің қызым болса, ол өзі айлық алатын, семьясы бөлек болатын, өзі табыс табамын деп, өзі тіркелсе, оның өзі біледі. Но мен өсемін деп, қызымды да тіркемеймін, мен өсемін деп, үйімнен 5-6 адамды тіркемеймін. Естеріңізде болсын, ондай ошибканы жібермеңіздер. Міне 15%-дық келесі ступенька 15%-дық менеджер. Бұл жерде уже 20 адам 150 балдан. 20 адам уже әрқайсысы өзінің ступенькісіндегі пайыз айлығын алады. Сіз 15%-дық айлықты аласыз. Келесі 18%-дық менеджер ол 33 кісі. 33 кісі 150 балдан істейді. Ол өздерінің әрқайсысы өзінің ступенькісін, міне мына жаңағы ступенька лестница успехасын алады, ал сіздер өздеріңіздің 18%-дық менеджерлік табыстарыңызды аласыз.
аластар. Ең үлкені 22% старший менеджер. Қымбатты әріптестерім, енді мына маркетинг планға қараңыздар. 7500 балл, 50 адам істейді, 150 балдан. 150 балдың оңай екенін, оны оңай істеуге болатынын түсінген кезде ешкім айтпайды. Мен қайта-қайта 150 балл істей берем ба деген сөзді еш уақытта ол айтпайды. Мысалы, мен 40 мыңға заказ берем, 20 мың төлеп аламын заттарымды. Даже 40 мыңның заты маған жетпейді. Меған себебі уже 20% жаңа командамнан шыққаннан кейін айлық 20%-ды мен оған төлеймін, 20%-ын уже командадан шыққан пайыз төленеді. Я? Ал енді старший менеджер 7500 балды 8 каталог подтвердить етеміз. Мен мысалы госслужбада істеген кезде маған 3 ай испытательный срокпен мені алды. Сізге больничный берілмейді, Майя Мырзакуловна деді. Сізге не берілмейді, отпускной берілмейді, сізге премия берілмейді деді. Мен айттым, неге дебем, сізді 3 ай қандай әйел екеніңізді байқаймыз. Может, сіз үкіметтің ақшасын алып қашып кететін шығарсыз. Может, сіз мына жерде бір жұмысты тындырмай, компьютерді сындырып қашып кететін шығарсыз. Может, сіз тағы да басқа бір тірліктеріңіз бар шығар. Мен 3 ай өзімді көрсеттім, 3 айдан кейін мені бастығым құттықтады. Сіз госслужбаға өттіңіз деп. Мен 7 жыл госслужбада істедім, қыздар, Верховный сотта. Сонда мен қалай госслужбаға өттім, қыздар, мен госслужбаға өттім, премия беріле бастады уже, жаңа 1 май, 9 май деген сияқты, конституция, жаңа, любой, білесіздер ғой, сондай уже премия ала бастадым, больничныйға шықсам, маған больничный төлене бастады, без содержанияға кете алдым, орным сақталады, себебі мен госслужбаға өттім. Бізде мына жерде көп әңгіме айтылады. Ой, оны подтвердить ету керек деп. Енді естеріңізде болсын. Подтвердить еткісі келмейтін ол кім? Ол жалқау, өзінің жұмысын өзі істегісі келмейтін, ол даже вообще хабары жоқ бұл жерде. Сені испытательный срок дегенді, саған 1000 доллар қазір по курсу 375 000 табыстан басқа 21 күнгі премия беру үшін сенің кім екеніңді білу керек. Сен может заказ салып алмай кететін қыз шығарсың. Сен может командаңмен жұмыс істемейтін жалқау шығарсың. Жаңағы сен может компанияны жамандап, спонсорды жамандап, өзіңнің қателігіңді айтпайсың, сондай қыз шығарсың. Міне сіздерді де бұл любой жерде бізде дұрыс компанияда дұрыс контроль болады. 8 каталогтан кейін сіздер уже квалифицированный директорсыздер. Сіздерге 1000 доллар по курсу доллару қазір 375 000 ба? 375 000 карточкаларыңызға аударылады. Сосын сіздерді жыл сайын бір рет болатын август айында банкет директоровқа спутникпен приглашение беріп тегін шақырылады. Ең керемет дресс-код, ең керемет полда сүзіліп жүретін әдемі көйлектерді киіп, спутнигіңізбен лидеріңізді, туысқаныңызды, өзіңіз білесіз, компаниядан алып барасыз ба, командаңыздан алып барасыз ба, жоқ, үйіңіздегі қайын сіңлі, сестренка, әпкелеріңізді алып барасыз ба. Енді ана жерде бүкіл Центральный Азия, Қазақстаннан келген ең керемет лидерлердің арасында сіз боласыз, сізге чегіңізді береді. Міне директорский команда осылай құрылады. Міне өзіңіз 3% 150 балл, мен просто мына пример ретінде сіздерге көрсетіп қойдым. Міне 6% 150 балл, екеуі 150 балл, міне сізге уже қандай ақша шығатындардың бәрі. Келесі слайд, міне қалай сіз 9%-ға шығасыз. Өзіңіз 150 балл, екі кісіңіз 150 балл, оның екі кісі 150 балл, міне 900 балл, сонымен сіз 9%-ға менеджерлікке өттіңіз. Мынау лестница успеха. Қымбатты әріптестерім, мен 50 жасқа келгенше тек қана жақсы жерді іздедім. Мен еш уақытта жаман жерде жұмыс істеген әйел емеспін. Мен никогда в жизни пайда түспейтін, я болмаса ертең саусағымды сорып қалатын ондай жұмыс іздеген жоқпын. Мынау жұмыс маған болады деп мен оны істеп кеткен емеспін. Міне сіздерге айтайын, казначействода істедім, Верховный сотқа ауыстым, одан Казнойгазға ауыстым. Я? Сонда мен тек қана үлкен табыс іздеп ауыстым бұның бәріне. Сонда казначействода да ограниченный договордағы ақша, Верховный соттағы да сенің көзің жақсы, түнімен істейді екенсің, сен активный екенсің, өте керемет істейді екенсің деген жоқ маған. Ол жерде де міне қандай госслужбаға айлық елдің бәріне, тура сол аванс айлық. Маған ешкімде 100 мыңның орнына 500 мың берем, сіз күшті істейсіз деген жоқ. Ал мына жерге Арифлеймге келген кезде, мен мына лестницаны успеханы көрген кезде көзім жайнап кетті, жүрегімнен от шашты. Ол қалай? Мынау лестницада міне 1000 доллар ма, 2000 доллар ма, 3000 доллар ма, 10000 доллар ма, 100000 доллар ма, 1 миллион доллар айлық алғыңыз келе ма, премия алғыңыз келе ма, көліктің қай түрін алғыңыз келеді теп тегін. Міне мынау лестница успеханы көріп сіз өзіңіз таңдайсыз.
100 мың мұнай ма? 100 мыңда отырыңыз. 5 мың мұнай ма? 5 мыңда отырыңыз. Жоқ, 5 миллион мұнай ма? Міне, пожалуйста, сіздің қолыңызда. Біздің чат система спонсор көмектеседі, үйретеді. Пожалуйста, командамен ары қарай жылжи беріңіздер. Бір күнде, бір айда, бір жылда ешкімде 10 миллион, 20 миллион, 30 миллионға шықпайды. Әр компанияның айтатын әңгімесі, мен осындай 10 миллион алам. Еш уақытта да сенбеңіздер. Еш уақытта да. Мен қазір осы 7 жылдың ішінде мен Қарағандыға барған кезде менің подругам сол Қарағандыда, Мая, біздің Қарағандыда өте керемет сетевой лидерлер бар деді. Менің үстім онша емес, киімім, бірақ ноутбугім бар, инструментім сарнап тұр. Мен инструментсіз жүретін әйел емеспін. Проекторым бар, киномды көрсетіп қоям, бәрін көрсетіп қоям, мысал, бәрін слайдпен көрсетем, презентациям бар, ноутбугім бар, өзім кредитім бар, өзімнің қарызым бар, киімім онша емес, тамағым онша емес, басымда орамал, үстімде нашар пальто, но мен инструментім айдай болып мен Қарағандыға бардым. И мен айттым, Мая, мен сол сетевиктерім шақырайын ба деді, шақыршы дедім. Соны мен келді, 8 компанияның 5 миллион, 10 миллион, 20 миллион аламыз деген лидерлер келді. Қолдарында кішкентей-кішкентей сумочка, норковый шуба, норковый шапка, қолдарында 5 саусақ болса, 10 саусағында алтын кольцо, бриллианттар тағып, сетевичкалар келді. Сонымен мені менсінген жоқ, басымнан аяғыма қарады да, көздерінің бір жағымен қаратты, мынау кім дейсің, Құдай ау, мынау кәдімгі бамжиха ғой деді да, мен шай дайындап қойған подруга екеміз, отырды ана жерге, отырды, таныстық, қалайсыздар, аман есесіздер ме, шай ішіп, сөйлесіп, анау мынау, бірақта сәл-сәл-сәл-сәл бері қарай бастады мен жаққа. Соның подругам екеміз әңгіме айтып-айтып отырып, енді айтыңыздар, сіздерде қандай бизнес, сіздер көп табыс алады екенсіңдер ғой, айтыңыздар, сіздердікі дұрыс болса, мен сіздерге барайын, жаңа сіздерде мол табыс болса, сіздерді тыңдайын деп әдей айттым. Сонымен қыздар, жаңағы сетевой, сетевичкамыз, 10 жылдан бері сетевичкамыз деген қыздарды көріп, мен айттым, қойып көріңіздер, әкеңіздер, менде проектор бар, флешкаларыңыз бар ма, мен ноутбукпен көрсетейін презентацияларыңызды, историяларыңызды, командаларыңызды. Қыздар, сіздерге ашық шындықты айтайын, ақырында біз дос болдық жаңағы 8 сетевичка мен, 8 сетевичка жыла жіберді, біз трусик сатамыз дейді, біз продукты сатамыз дейді, біз анау сейфтен дейді, спонсорымыз бізге трусик береді дейді, бір компаниялардың аттары, мен оларды ұмытып та қалдым. Сонда сіздер 10 жылдан бері осыны істейсіздер ма дейді, и я, сонда команда да жоқ. Не ноутбук жоқ, не историялары жоқ, не проекторлары жоқ, не команда жоқ вообще. Ал мен ана жерде простой директормын, ана командамдың барған жерлерін, командамды әкеген жерлерімді, бурабайларымды, өткізген сабақтарымды командамен, офистарды, не істегендерімді үлгіремай жаттым. Ақырында бәрі менің командама тіркелді. Сол сияқты мен сондай аламын деген сетевичкаларға сіздер историяңды көрсетіңіздер деп талап қойыңыздар. Сосын сіздер білесіздер, кіммен сөйлесіп отырғандарыңызды. Міне мынау менің командам. Командам көріп отырсыздар, қыздар, иә? Мынау біздің көлік алған лидерлеріміз, міне мынау чектеріміз, мынау біздің шетелде, міне Испанияда, Валенсияда менің екі лидерім сахнаны берген жоқ. Үш званиямен. Мынау біздікі жаңағы лайнердегі лидерлерім бірінен соң бірі сахнаға шығып, премияларын, чектерін алған кезде мына жақта отырған менің көзімнен жасақты. Неге? Шәкірті озған спонсордан бақытты өмірде ешкімде жоқ, қымбатты командам. Директор дегеніміз кім? Жаңа сіздерге маркетинг планды айтып кеттім, е? Директор деген 7500 балдың товар оборотын ұйымдастырған лидерді директор деп айтады. И мен сіздерге айтам, міндетті түрде ключевой бизнес партнер. Ал ключевой бизнес партнер деген кім? Өзінің мен сияқты құлшынысы бар. Бірдеңкеге жетемін, мен істеймін, аламын, маған керек, балдарымды жеткіземін, 2 жыл терлеп, үлкен структура құрып, өмір бақи нанын жеп, демалып келеді. Міне мен шетелде жүрсем де, менің лидерлерім шетелде жүрсе де, счеттарына, банкоматтарына ақша түсіп те отырады. Бұрын мен 2 ай бұрын қарызымды ойлап отыратын болсам, Арифлеймде істегелі бері, қымбатты лидерлерім, мен кешегі табысымды 21 күн алған табысымды жаратқан жоқпын, мына табысым түсіп жатады ғой. Өте керемет, ұйқы, енді
өлең айтпайтын майы әндететін болдым ғой. Міне сіздің директор болғанда доходыңыз қандай? Айына 150 мың, 1 мың доллар премия, доход в год 1 миллион 800 мың тенге. Приглашение банкет 2 адамға спутникпен барасыз, серебряный значок, сосын сізді Мир Арифлеймге бүкіл 68 ел көретін журналға сізді лидер шықты. Қай қаладан шықсаңыз да, міні лидер шықты деп сізді марапаттап, қошеметтеп көрсетеді. Міне директорген жаңа айтым ғой, ол былай құрылады. Бізде сосиска методы, оны ұмытпаңыздар. Қазір егер сіздер шириналарыңызға жазатын болсаңыздар, ол сіздің бизнесіңіз жүрмейді. Себебі мен офлайнда баяғыда жаңадан бастағанда біз ромашка методымен тіркедік. Ол кезде әркім өзі тіркейтін. Қазір сосиска методымен сіз тіркедіңіз бе, сіздің артыңызға спонсор тіркейді. Оның артына сіз тіркейсіз бе, оның артына шақырған кісі де өзінің қызын тіркейді. Сосиска методымен міне біреу 18-де, біреу 15-де, біреу 9-да, біреу 6-да. Сонымен сіздің артыңызға 5-6 қыз активный келген кезде уже сіз екінші команданы құрасыз. Екінші команданы өзіңіз құрасыз. Себебі мына жерде үйренгеніңіздің бәрін екінші командаға. Сіз енді директор болдыңыз, чаттан шығасыз, командадан шығасыз, біздің структурадан кетесіз деген сөз жоқ. Егер сіз мен сияқты, мен өзімнің спонсорлығымнан бөлініп кеттім. Неге? Мен бриллиантовый директор болдым, мен уже бизнесімді білемін, мен уже қалай алып жүруді, сет құруды, команданы қалай өсіруді, қалай сосиска методын, қалай онлайнмен істеуді, қалай инстаграмды жүргізуді, қалай соцсеттерді жүргізуді, қалай маркет кезетпен, олэкспен, мысалы таргетингпен істеудің мен уже бәрін жолын білем. И сосын мен спонсорымнан бөліндім. Империя онлайн жобасы болып, соның основателі міне өзім болдым. Сол сияқты сіздер де ертең бөлінесіздер. Қазір сіздердің барлықтарыңыз бір империя онлайн жобасында отырмыз. Ал ертең сізде шәкірті ұстазынан озатын болады. Себебі көріп отырсыздар. Менің шәкірттерім уже ұстазынан баяғыда озып кетті, е, қыздар. Міне сол сияқты, міне директор деген персональный группаңызда 7500 балл істейтін команда. Өзіңіз 150 уақ балл істейсіз. 500 балл істеудің қажеті жоқ, 700 балл істеудің қажеті жоқ, 1000 балл істеудің қажеті жоқ. Шаршаудың, сатудың, әр жерге барып зат аласың ба деудің қажеті жоқ. Өзіңнің 150 балыңды істе, болды. Тек қана чатта, Майя апайдың қасында, система, командада міне бәрін обучать етеміз. Мені пайдаланып, менің қыздарым, сіздер командаларыңызды міне өсіріп аласыздар. Старший директор, бұл уже жаңа директор болғанда табыстан басқа 1000 доллар алып банкетке баратын болсаңыздар, старший директор, міне сіздің артыңыздан директор шықты. Мысалы, біздер, сіздердің ата-бабаларыңыз, міне даже мен әлі пенсияға шыққан жоқпын, бірақ менің пенсияға шыққан достарым бар, я? 60 мың тенге алады, 75 мың алады, біреуі 100 мың алады. Но сол үшін 40 жыл үймен жұмыстың арасын жүргендер. Ал бұл жерде сіз 60 мың теңгенің 40 жыл жүрудің қажет жоқ. Бір директорды бір айда шығарасыз ба? Екі айда шығарасыз ба? 21 күнде шығарасыз ба? Ол сіздің қолыңызда. Сіз уже одан 100 мың пенсияны алып отыра бересіз. Сол үшін мен сіздерге айтып атырым. Өз жұмысын өзі алып кететін, мен сияқты өмірге деген құштарлығы мол, ключевой бизнес партнер іздеңіздер. Ал егер сіздер тіркеліп алып, әр компанияда жүрген қызды тіркеліп алып, и вообще менің талабым басқа компанияда болған қыздарды тіркемеңіздер. Себебі бір жерде бір нәрсені жетпеген, істей алмаған қыз басқа жерде істейді деп мен сіздерге айта алмаймын. Сол үшін таза, миы таза, құштарлығы күшті, өте мықты ақылды қыздар көп, әйелдер көп, кісілер көп, жігіттер шақырыңыздар. Ерінбеңіздер, рекордты көп істеңіздер, сапа қайдан келеді? Сам болмаса. Міне мынау старший директор уже 1000 доллар емес, 1500 доллардың премияны аласыздар. По курсу доллару уже айлығыңыз 200 мың, міне жылына 2 миллион 400 мың теңге аласыздар. Уже тоже приглашениеге 2 адам, серебряный значок и сосын Мир Арифлеймге сізді шығарады. Міне бізде Шымкентте или Атырауда или Астанада керемет лидер шықты деп, сіз оларды білмейсіз, но бүкіл Центральный Азия, Қазақстан сізді біліп отырады уже. Бұл старший директордың табысы. Енді золотой директор. Золотой директорден бастап европейский стиль жизнь басталады. Қымбатты командам. Керемет. Золотой. Менің вообще мақсатым келген қыздарымды золотой директорге мақсат қойғызамын. Ол қалай? Екі ученицаны үйретесіздер. Жаңағы 7500 балл істейтін
команданы үйретестер. Сіз сонда екеуінен 100-100 мыңнан уже пенсия алып отырасыз. 40 жыл жүрмейсіз 60 мың пенсия аламын деп. Сол үшін ключевой бизнес-партнер. Сіздің де миыңызды қатырмайтын, өзінің де миын қатырмайтын ключевой бизнес-партнер шақырыңыздар. Мен сияқты, өздеріңіз сияқты. Ол тіркеліп алып, күйеуім қызғанады, балам ауырып жатыр, енем сүйтіп жатыр. Онда тіркелмеңіздер, басты қатырмаңыз деп ашық әңгіме айтыңыздар. Бұл жерге перепись населения етудің тіркеп, оны бетіне қарап, оны жалынып, уақытыңды кетіріп отырудың түк кеде қажеті жоқ. Ключевой бизнес-партнер керек адам келген кезде, сіз білесіз ба қалай қуанасыз? Сіз сол күні қанат бітеді. Себебі ключевой бизнес-партнер мен құсап міні. Менің спонсорым шақырды, айтты болды. Менің спонсорым айттым. Менде шаруаң болмасын. Мен өз командамды өзім алып кетем деп. Сондай өз командасын өзі алып кететін, құлауға дайын, жылауға дайын, сүрінуге дайын, қиындықтардан қорықпайтын. Бізде қиындық деген адам отказ берсе, сол қиындықты, соны қиындық деп қабылдайды да болды. Кетті ғой, отказ берді ғой, тіркелмеді ғой дейді. Ондай ойдан аулақ болыңыздар. Ондай кісілермен даже ондай құлауға дайын, тұруға дайын емес адамдарды бизнеске шақырудың қажеті жоқ. Любой, не только Арифлейм компаниясында бизнес, өмірде бала жүгіргенше қанша рет жерден таяқ жейді. Менің кеше немеремнің тура мына жеріне столяның шеті тиіп кеткен ғой. Қарамайым бетіне, бетіне қарасам жылай берем. Ана жаққа қарап, Құдай-ай, көз аман қалыпты, Құдай-ай, көз. Сөйтсем, мен жылап отырсам, ол маған күледі. Мен оған айтам, көзіңді шығарып ала залдапсың ғой, балам, Мұхамеджаным десем, ол тырқылдап тұрып күледі. Міне, бала болуымыз керек, ештеңкеден қорықпайтын, естеріңізде болсын. Міне, золотой директор деген сіздердің бірінші шетелге саяхаттарыңыз басталады. Бір айда золотой шығарам десеңіздер де, бір жылда шығарамыз десеңіздер де, бес жылда шығарамыз десеңіздер де, оны өздеріңіз білесіздер, сіздердің қолдарыңызда. Қай кезден бастап шетелге шығамыз десеңіз, ол да сіздің қолыңызда. Жоқ, мен үстіп жүріп алам десеңіздер де, ол сіздердің қолдарыңызда. Мен мысалы, 2 жылдың, 1 жылдан кейін шетелге бара бастадым, 2 жылдан мен шетелге уже 3 рет, 4 рет бара бастадым. Бізде менеджерский, золотой, бриллиантовый, исполнительный, бізде 4 рет шетелге баратын конференция бар. Қымбатты әріптестерім. Міне уже осы золотой директор болғанда сіздерге золотой значок береді. Сіздерді шетелге, банкетке уже 2 адамға приглашение береді. Сонда сіз 3 адам болып барасыз. Алматыға ең керемет Дариға Назарбаеваның енді алтыннан жалатылған ресторанында, отелінде бізде банкет болады. Енді ол банкетке өте қымбат, онда жерлерге істеуге екінің бірі ол шешім қабылдай алмайды. Любой компания, себебі компания Арифлейм, ол біліп көріп отырсыздар. 10 саусағының 9 саусағын біреуін ғана өзіне алады да, 9 саусағын қайтадан консультанттарына береді. Неге? Сол үшін компания өте бай, өте табысты. 9 кризистен шықты. Қымбат әріптестерім, 9 кризистен прибыльмен шыққан компанияны естідіңіздер ма? Бір кризистен ғана олар банкрот болып, қанша компания бірігіп қазір істеп атыр. Ал біздің компания 9 кризистен шығып, мысалы мына өмірінде одан тек қана прибыльмен шыққан. Қуаныңыздар, қол шапалақтаңыздар, керемет компанияда істейтіндеріңізге. Міне, золотой директор қалай құрылады? Міне, екі веткіні. Жаңа айттым ғой, бірінші спонсорский веткімен көмектесіп компанияны шығарып аласыздар. Асықпаңыздар, үйренуге асығыңыздар, үйренуге. Жаңағы конкретный действиде бізде бірінші қолданушы, сатушы, одан кейін үлкен табысқа келгендер. Үшіншісі, екеуінің де егер обучение үйренем десе, онда олар уже үлкен табысқа жетеді. Үйренбейм десе, онда сіздерде әр компаниядан қонағы болып жүре бересіздер. Бүгін жаңа компания шықты, ертең тағы 5 компания келеді, оның арғын тағы 10 компания келеді. Себебі осы Европаның бизнестеріне қарап, солардан үйреніп, олар мошенничество, финансовый пирамиданы ашады. Сіздер ойбай ананың номеріне, жаңа Айба Жанеда қыз маған айтады, 6000 теңгеден 5 қыз әкелесті дейді, анау Уәли бар ғой дейді, соның қарындасының номеріне саласы дейді ғой. Мен қалай салғызамын, енді 6000 теңгеме қалай мен продукт алып бермейм ба енді 6 қызыма десем, жоқ дейді, ол номер, бизнес номер алғаныңыз үшін дейді. Жаным ау, полотенце, дастархан аласыз дейді маған. Мен мына жерде миллион дастархан алатынымды, үлкен табыс тапсаң, миллион дастархан алатыныңызды көбісі ойлана бермейді екен. Міне золотой директор, бір командаңызды уже 5-6 активный келгеннен кейін екінші командаңызды құрыңыздар.
сонда уже золотой директор. Өте керемет. Мақсат золотой директорге қойыңыздар. Себебі золотой директор болған кезде $1000, $2000, $1500, $4500 премияңызды сразу аласыздар. Старший золотой директор, дәл осыны бір директор шығаруды үйрендік, екінші директорды мынау командный чатта, біздің системада, міне оны да үшінші лидеріңізді өсіресіз. Рекрут береміз, таргетинг, былайша, теплый, холодный, бәрін істейміз. Міне, пожалуйста, үшінші лидеріңізді өсіреміз. Асықпаңыздар, 40 жыл 60 мың пенсияға асыққан жоқпыз ғой, ата-бабаларымызды асыққан жоқ қой, бізде асықпаймыз, бірақ 40 жыл жүрмейміз біз, ары кетсе бір жылдың ішінде бәрінде аластыр. Уже міне $3000, $3000 премияларыңыз. Старший золотой директорде уже айына 400 мың тенге, доходтарыңыз жылына 4 миллион 800 мың тенге боласыздар. Болады. Міне старший золотой директордың веткісін қалай шығарасыздар. Сосиска методымен. Міне 7500 балды бір группа, 7500 балды екінші команда, 7500 балды үшінші команда. Сіз тек қана өзіңіздің 150 ақ балыңыз істейсіз. Ал команда 200 адам болғаннан кейін уже сізде 30 мың тенгеге заказ бересіз, 15 ақ мың тенге төлейсіз. Сонда сіз 15 ақ мың тенге төлеп, затыңызды алғаныңыз үшін сізге 400 мың тенге айлық береді компания. Сапировый директор. Сапировый директор. $4000 премия. Уже төртінші директор, төртінші лидерімізді шығарамыз. Алтайда шығарамыз ба? Бір жылда шығарамыз ба? Төрт айда шығарамыз ба? Білесіздер, өкіметте 12 рет айлық алса, бізде 17 рет айлық аламыз. Естеріңізде болсын. Біз 5 рет көп аламыз. Оны ұмытпаңыздар, иә? Міне, сапировый болғанда шетелге бір өзіңіз емес, жолдасыңызбен, қызыңызбен, или анаңызбен, или лидеріңізді алып, екі путевка береді шетелге, спутник қылып. Мен осы жолы ертең Пальма де Майоркаға бүгін ұлымның екеуміздің документімізді тапсырдық. Құдай қаласа, міне Испанияға, островқа, Пальма де Майоркаға ертең августе аттанамыз. Уже золотой значок сапирам беріледі. Оған дейін золотой значок беріліп еді, енді сапирден бастап золотой значок сапирам беріледі. Уже сіздер айына 521 күн сайын 550 мың, премия $4000, жылына 6 миллион 600 мың доход аласыздар. Мен сіздердің сұрақтарыңызға вебинар біткенде жауап берем. Қазір мен вебинарымды өтіп алайын. Дұрыс па? Жарай ма? Көнесіздер ғой, қымбатты командам. Кешіріңіздер. Мен қазір отвлекация ете алмай атырмын. Қазір, қыздар, бір минут. Міне, мен бриллиантовый директорым айта кетіп қалды. А, бриллиантовый директор. Менің ең жақсы көретін званиям бриллиантовый директор. Потому что мен 2 жылда бриллиантовый директор болдым ғой, қыздар. Мен еш уақытта ойлаған емеспін. Даже министрлер, депутаттар 900 мың теңге алады деп жатыр ғой. Но бриллианттан бастап миллион, 1,5 миллион, 2 миллион, 3 миллион алады дегенді біліп алған ғой өзім. Сонымен менің мақсатым бриллиантовый директор болды. Мен 2 жылда бриллиантовый директор болдым, қыздар, иә. Мына қараңыздаршы, золотой значок с бриллиантом. И сосын шетелге уже 2 қызымды алып баруыма болады бриллиантовый директорге. Уже премиям $6000, ал айына уже 21 күн сайын 850 мың теңге, ал доход 10 миллион 200 мың теңге аласын деп, маған мысалы бриллиант болсаң деген, ал мен 850 мың емес, 1,5 миллионнан ала бастадым уже бриллиант болғанда. Уже мен Африкаға, Южный Африка, Кейптаунға ұлымды ертіп бардым, енді ол бақытты айтып жеткізе алмаймын. Самолетта 20 сағат ұштық, бері қарай 20 сағат, 40 сағат ұштық. Сол кезде көрдім Үнді мұхиты мен Атлант мұхитының қосылғанын. Сонда не анау анаған араласып кетпейді, не Атлант мұхиты Үнді мұхитына араласып кетпейді. Үнді мұхитына светлый, ыстық болып жатады. Атлант мұхитына көк пөмбек, қара көк болады да, мұздай аяғыңды салсаң, тісіңе шейін сақырлап кетеді, қыздар. Міне бриллиантовый директор болуға асығыңыздар. Ол всего лишь алтақ лидер. Ал сіздерде қазір қарасаңыздар, қанша класстастарыңыз бар, қанша сокурсницаларыңыз бар. Тем более соцсетте қазір рекламамен былай таныстауға болады. И так та біреудің өмірін тамашалап отырмыз. Біреудің соцсетте өмірін тамашалауды қойыңыздар. Өздеріңіздің өмірлеріңіз
нәрселеріңізді тамашалатып қойыңыздар. Керек емес, ана жерде телевизорды мен қазір көрмеймін. Неге? Телевизорда уже жылау сұқтаудан басқа ештеңке көрмейтінем. Енді Фейсбукке, Инстаграмға кірсең, жылау сұқтаудан басқа ештеңке айтпайтын болыпты ғой. Оны көріп уақыт кетірмеңіздер. Себебі ол жерде өзіңізді тамашалатып, мынандай мен сияқты алты қыз шақырыңыздар. Сіз бриллиантовый директор боласыз. Уже оның рахатын енді айтып жеткізе алмаймын. И сосын қызыңызға бриллиантовый болуды үйреткен кезде, сіздің қызыңыз 5 айдан кейін сізге рахмет айтады. Рахмет сізге, Майя ханым, мен осыған үйреттіңіз ғой деп, мен әр жерде жүредім, мысалы, әргімнің өмірін тамашалам. Мынау керемет қой, мына бизнес. Ал біз болсақ Арифлеймді осындай, осындай деп, жамандап жүредік деп, бәрі мойындайды қымбатты достарым. Міне старший бриллиантовый, менің званием жапқан. Бұл 8 директор. Мен осы 8000 доллар премия. Міне айына 21 күн сайын 1 миллион аласын, жылына 12 миллион алан, миллион аласын деген. Ал мен қазір айына 2 миллион алам қыздар, е? Мысалы, міне қазір көрсетем табысымды да, онда скриншотқа болдым. Міне осылай керемет банкетке 4 қыз апардым. Мысалы, бәрін жаңағы керемет орындарда отырды, жа, вип-зонада деген сияқты. Старший бриллиантовый директор, енді қыздар доходы, вообще ол бриллиантовый директор емес, одан өте екі есе көп уже, енді керемет, структуран көп, жа, Бурабайға да шақырдым, Астанадағы жаңағы үйімді көрмеген командам жоқ менің, екінің біріне мен үйге шақырып, дастархан жазам, жа, етімді берем, себебі мен жақсы көрем, адамды жақсы көрем, и сіздер де солай адамды жақсы көріңіздер. Мен де қазір золотой значок с двумя бриллиантами, старший золотой бриллиантовыйға да, енді керемет қыздар. Мына дважды бриллиант деген уже 10 лидер, уже тағы екі ақ лидер қыздар өсі қосуды. Ананың бәрі санала береді, ана директорлеріңіз. Сіз тек қана екі ақ директор, бір ақ директорды қосып атырасыз. Дважды бриллиант. Міне мен қазір мақсатым дважды бриллиант и исполнительный директор. 10 мың долларды, 1,5 миллион, 18 миллион жылдық табысың дейді. Бірақ уже дважды бриллиант болсаң, уже сіздің 21 күн сайын 3 миллион алып, айында уже 6 миллион алар. Енді керемет, керемет бизнес қыздар мынау. Міне исполнительный директор. Қазір біздің жас қыздарымыздың бәрі исполнительный директор болып атыр. Көріп отырсыздар, иә? Әрқайсыңызда 12 таныстарыңыз бар. Қыздар деймін, я хочу, мен боламын, мен аламын, мен бастаймын, мен жетемін, мен Майя апайды қайталаймын, мен тыңдаймын. Бұл бақ қой деп, солай өздеріңізді сондай настроймен келетін болсаңыздар, 12 ақ қыз, 12 қыз. Сіздерге 120 қыз әкелудің қажеті жоқ. Сіздерге 500 қыздың әкелудің қажеті жоқ. 12 ақ қызды сол көп рекрутың ішінен таңдап аласыздар. Болды. Сіздің бизнесіңіз уже кетті. 2 жылдан кейін сіз енді тек қана шетелдерде немерелеріңізбен, балдарыңызбен, жолдастарыңызбен қыдырып жүрес, счеттарыңызға ақшаларыңыз түсе береді. Мынаны қараңыздаршы, глубинадан. Мен мысалы өзім, ключевой бизнес өзім ширинама шақырғанмен, мен ойлаған емеспін. Олардың астындағы лидерлерден де, олардың астындағы командадан да 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 12-ші уровеннен де маған ақша түседі деп ешуақытта ойланған емеспін. Түсінген де емеспін бұл маркетингті. Маған әйтеуір қарыздарымнан құтылсам, жаңағы кредитімнен құтылсам деген ой тұрды болды. Енді қазір сіздерге айтам, қыздар, 2-ші уровеннен де, 3-ші уровеннен, 12-ші уровеннен де, 24-ші уровеннен де сіздерге ақша түседі. Естеріңізде болсын. Даже 200 ақ бал істеп отырып, 2 ақ лидер шығарсам, 300 мың айлық алып отырғым келеді десеңіздер де, сіздердің қолдарыңызда. Жоқ, 3 миллион аламын, осынша лидер шығарамын десеңіздер де, сіздердің қолдарыңызда. Бірақ сіздерге бір нәрсені ескертіп кеткім келеді. Ключевой бизнес лидер өсірмей, сондай қыз таппай, қара жұмысты істей бергілеріңіз келсе, жаңағы 7500 бал, Атриф 3000 бал деп отыра бергілеріңіз келсе, онда отыра беріңіздер. Ключевой бизнесті көп рекрутың арқасында ғана алып келеміз. Сан болмайды, сапа болмайды. Ключевой бизнес партнер келген күні сіз қорылдап тұрып ұйықтайсыз. Ерте не сіз золотой директор болғаныңызды білмей қаласыз. Міне, қыздар дейм, Құдай бар ғой да, командам. Мен мысалы осылай лидер боламын, үлкен структуран лидер болам деп ойлаған емеспін ғой, жай простой әйел, қарыз кредитінен үйім жоқ, Астанада 12 жыл квартирада жүрген әйел, мен еш уақытта ойлаған жоқпын ғой, мен осындай боламын деп. Но сізде ниет болған кезде, боламын, я хочу, аламын, істеймін, қайталаймын деген кезде Құдайдың өзі 99 шақ сіздерге қарай жүріп, өзі де көмектесіп кетеді.
Міне мынау менің әр шетелде болғаным 45 елде. Енді айтып жеткізе алмаймын. Витаминнің отанында 2 рет болдым. Бетті күтудің отанында болдым 2 рет. Бірінші навеж витаминде болдым, сосын велнеста, сосын навежде болдым. Міне сол профессор мен доктордың өзімен тұрмын. 10 күн соның академиясында сабақ алып, экспорт деген сертификат берді. Міне мынау енді керемет жаңағы біздің завод бар ғой, велнес витамин шығаратын заводтың ішінде қандай 120 врачтар әлемнен мен деген мен оларды көріп таң қалдым. Ол жерде ақ қалатсыз тек қана бетің ғана көрінеді. Ана жерде микроб, тапочка, тырнақ ештеңке көрінбеу керек, себебі микроб түседі. Ана жерде 120 сондай мен деген научный сотрудниктер заводта істеп жүргенді мен оны көрген емеспін ондайды. Сонда біздің витамин қандай жерден шығатынын көрген кезде, соны сол кезге дейін ішпегендерге мен айтқан кезде бәрі өкінді ғой. Келгенің мен осы витаминмен қыздар, мен үлкен лидер болдым. Міне мынау менің шетелге барып, йоганы да үйретті, денсаулықты қалай күтуді, мысалы, учетта 12 жыл давлениемен тұрған әйелді қалай причинасын білуді, міне бәрін осы маған шетелде сабақтарда Арифлейм компаниясының руководстволары қатыстырып, көрсетті, үйретті. Міне компаниядан үйім басталды. 12 жыл мен үйсіз, осы Астанада үйсіз кісі есігінде арендада жүрген, қазір 11 үйім бар. Міне мынау компаниядан берген тегін үй. Мынау менің уже жылына бір рет табысымды жинап-жинап, бір рет студия, жаңағы 40-36, ары кетсе 45 жаңағы не квадратура аламын, себебі өткізуге, аренда беруге өте оңай. Пожалуйста, үш немереммен менің кіші ұлым тұрады компанияның берген хан шатырдың алдында. Енді тамаша, жаяу барам, өзімде левый беректе үш комната тұрам, міне осы жерден Саураннан сол жерге жаяу барам, жаяу келем, барғанша әндетем, келгенше әндетем, ол бақытты айта алмаймын. Сонда мен осы бизнесті бастағанда бүгінгі күнімді көрдім. Бәрі тастап кетіп жатқан кезде мен білдім, ертең менің жететінімді. Майя еш уақытта сдаваться етпе, майя кісі жылатқан ештеңке емес, Құдай жылатпасын. Адам ол жылату үшін жаратылған, адамда тіл бар, ол айту керек, ол кемсіту керек, ол сен керек, ол сені жылату керек, ода тұрған ештеңке жоқ. Майя алға, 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 өзімнің екі иығыммен күнде сөйлесіп отырып алға жүргенім арқасында міне 11 үй болды. Одан аренда аламын. Мына қараңыздар, қымбатты команда, қазір әлі апрель біткен жоқ. Біз апрельдің айлығын ертең, міне субота күні каталог жабылады. Ертең осы Арифлеймде 21 күн сайын 3 апта істейміз. Уже четверг күні, среда күні біз айлық аламыз. Міне 20 ертең 20-сына бітеді. 24 күні біз доходымызды аламыз. Мына қараңыздаршы, январь, февраль, март айында мен 5 зарплата алып отырмын. 6 миллион 300 мың теңге алдым. Қазір осының өзінде 3 айдың ішінде. Ал мен бұрын 100 мыңнан 12 айда 1 миллион 200 мың теңге алатынмын. Көрдіңіздер ма? Егер сіздерге осындай керек болса, осындай менікі сияқты өмір керек болса, онда глухонемой боласыздар. Күлгендерді естпейсіздер. Жаман сөзді тыңдамайсыздар. Керең боласыздар. Тіл сөйлемейтін болады. Жақтырмаған, әрдекен жамандайтын адамдарға, ондайларға сөйлемейтін де боласыз, көрмейтін де боласыз, естпей. Глухонемой боласыз. Ана құрбақа құсап. Глухонемой құрбақа ғана мәресіне жеткен. Сонда 50 құрбақа жарысқа шыққанда 49-ы артындағы бәлешіктер, сен жете алмайсың, өте биік, өте алыс, қиын ол дегенге бәрі түсіп-түсіп құлағанда бірақ құрбақа жеткен мәресіне. Себеп кейін бұл неге жетті десе, ол глухонемой екен, керең екен. Елдердің жетпей жатырсың дегенін естіпті. Содан кейін ол лидер болып шыға келді. Міне мынау менің көлігім. Мынау менің Golf Volkswagen деген 7 жыл кредитке $14,000 почти төледім оның сынығына, бір күн жүрсе бір ай жүрмегеніне. Қазір міне 3 көлікті мен салоннан алдым. Land Cruiser Prada-ны компания берсе 150, мысалы $60,000-ға. Мынау Kia Rio-ны кішкентай ұлыма бердім. Мынау Lada Granta-ны кеше ғана, буквально 2 ай болды. 2 айда болған жоқ, 1 ай ма болды. 2,5 ай оқыттым. 1,5 ай 5,000-нан төледім. Сағатына 2,5 мыңнан балам қазір рахаттанып, мені тасып жүр өзі. Келін екеуі, міне қазір де келін екеуі паркке кетеді. Бір жерге барып, бірнәрсе жеп келеді. Қыстай мен осы
қалай право алды, бардық та екеміз машина алдық. Менің соған екі ақ каталогтағы айлығым жетті. Қыздар, қандай рахат. Енді өзіме аламын. Енді мен өзіме матиз алам ба деп жүрсем, Nissan кеше келінім маған күшті машина көрсетті көшеде. Біз паркте жүреміз. Міндетті түрде мен келінім екеміз обязательно жүреміз. Маған жаңа Швецияға барғанда жүрудің өте пайдасын айтты. Не деді? Жук, Nissan жук, өте ұнады қыздар. Енді ақшасын білмеймін қанша екен, бірақ мен өзіме мақсат қойдым. Емені осы Nissan жукты мен айдайым деп. Керемет, балам қасында отырып, балам маған уже қалай мына знактардың бәрін үйретіп, мен де уже Құдай қаласа өте жақында көрсетем, правамды алам, и көлігімді алам, Құдай жеткізсе. Естеріңізде болсын, бедный адам, кедей адам, ол ақшасыз жоқтықтан, теңгесі жоқтықтан кедей емес, ол арманы жоқтықтан кедей. Кедей деп ақшасы жоқ адамды айтпайды. Айтпесе мен нағыз кедей болдым ақша жоқтықтан, үйім жоқ, біреудің есігінде жүрмін. Арманы жоқ екен адамды кедей қылатын. Арманы жоқ адамды айтады кедей деп. Қымбатты әріптестерім, қымбатты достарым, қымбатты командам. Енді сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беремін. Молодец, Света ханым. Света ханым, сіздің спонсорыңыз кім? Мына жерге жазыңызшы, сіздің спонсорыңыз кім? Қыздар, қазір ертең августе, Құдай қаласа, біз Пальма де Майорка Испанияға кетеміз. Мен қазір сіздерге сол роликті қойғым келіп отыр. Себебі ана красотаны сіздер көрулеріңіз керек. Мынаны қараңыздаршы, қыздар. Біз қандай жерде боламыз? Мен ойладым ба осындай жерде мен ұлыммен демаламын деп, қыздарым. Қоя беріңіздер. Ұнады ма мына ролик, қыздар? Барғыларыңыз келе ма мынандай Испанияға, Пальма де Майорка? Тек қана звезды отдыхать ететін жерлер екен ол. YouTube-тан көріңіздер, ізденіңіздер, қараңыздар. Әдемін көру керек, жақсыны ұстау керек, қыздар, есту керек. Сонда ғана адамда құлшыныс оянады, қыздар. Табандылықпен, сабырлықпен, қыздар, жауапкершілікпен қатар любой адам жетеді. Любой жетістікке. Бірақ еш уақытта сен жете алмайсың деген сөзге сенбеңіздер. Сізді жете алмаған адамның өзі сізді жеткізбеуге бар күшін салады. Еш уақытта тыңдамаңыздар. Себебі сіздің өзіңіздің майя деген өзіңіздің миыңыз бар. Сол ғана біледі сіздің жете алатыныңызға. Даже менің жете алатыныма өзімнің туған ағам сенген жоқ. Мен сендім. Қазір ағам айтады, сен қандай күшті болғансың. Майя, мені тыңдаған жоқсың. Жазыңыздар, қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ жоқ па, қыздар? Онда мен вебинарымды осымен аяқтаймын. Сұрақ жоқ болса, чатқа сұрақты қойыңыздар, ия? Чат? Ия, чатқа жазыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Молодцы, молодцы.
Молодцы, қыздар, молодцы. Осын арман болу керек. Ол кедейлік ақша жоқтықтан емес. Ақша жоқтық ол кедейлікке жатпайды. 12 мүшеміз түгел. Құдайға шүкір, екі аяғымыз, екі көзіміз, екі құлағымыз, аузымыз, мұрнымыз, қолымыз, аяғымыз түгел. Ба, өте бай адамбыз, бай адамбыз. Екі қолымыз жоқ болса айтар едік. Екі қолым жоқ, мен істейтін едім деп. Тіліміз сарнап тұр, көзіміз көріп тұр. Не керек бізге? Не керек? Жетістік қана керек. Жетістік, қыздар. Сау болыңыздар, көп-көп рахмет сіздерге, мен вебинарымды аяқтайым. Келесі вебинарда ертең пятница күні уже басқа керемет лидердің жетістігінің историясын тыңдайсыздар. Сау болыңыздар.